Осыған дейінгі хабарымызда Мамлют ауданында 6 тонна балықтың қырылып қалғанын айтқан болатынбыз. Мамандар су жәндіктері таяз жерде жүзіп ауа жетпегендіктен тұншығып қалған дейді. Бұндай мәліметті бүгін жауапты ведомство қызметкерлері бақ өкілдеріне арнайы ұйымдастырған брифингте айтты. Сәуірдің 23 күні Мамлют ауданындағы Глубокая көлінен толқын балықтарды жағаға лақтыра бастады. Өлген су маржандарының жалпы салмағы 6 тонна. Бұның барлығы табан балықтары. Жедел түрде арнайы жұмыс тобы құрылып, су жануарларының жаппай қырылуының себебін анықтауға кірісті. Содержание кислорода было минимальное. Алынған сараптамалардың нәтижесі бойынша бұл көлде тиісті оттегі мөлшері жетіспеді. Бұл балықтар ауа болмағандықтан наурыз айында қырылып қалған. Ветеринар мамандарды сараптама жүргізіп, балықтардың ауырмағандығын анықтады. Қалған су маржандарына төніп тұрған қауіп жоқ. Өлген 6 тонна балықты толығымен көлден алып, өрттеп жібердік. Негізі бұл Глубокая көлі ешбір кәсіпкерге жалға берілмеген. Сол себепті қыс мезгілінде айрасы жасауға жергілікті атқарушы билік жауапты. Арнайы мониторинг жүргізіліп, бұл жұмыстың қажеттілігі жоқ екендігі анықталған. Бірақ балықтардың бұлай қырылып қалатынын да ешкім болжай алмапты. Рыба вышла на более мелкий. Қырылып қалған балықтар көктемгі су тасқынының әсерінен ағын мен тая жерге дейін шығып қалған. Бұл жерде оттегі аз. Өліп қалған су маржандарының арасында салмағы 200-300 граммға жететіндері болмады. Өйткені олар көлдің терең жерінде мекендейді. Ол жақта ауа жеткілікті. Нақ осындай оқиға жуырда Мамлют ауданындағы Воскресеновка елді мекені маңында орналасқан Казанцево көлінде де орын алды. Онда оттегінің аздығынан 200 келіге жуық балық қырылып қалған. Айта кету қажет, балықтардың ауа жетіспей жаппай өлудің екі фактісі өңірде 2015 жылы тіркеліпті. Риат Шони, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.